Қыздар, енді мынаға не дейсіңдер? Өздерің жанжалды шығарасыңдар, өздерің 102-ні шақырасыңдар, соңында өздерің зардап шегіп қаласыңдар. Мына видеоны соңына дейін көріп алайықшы. Алматинский роптан где-то бір 20 адам бар да мына жерде ше. Бәрі кухонный боксер. Мен баяғына салған видеом бар еді ғой. Байларыңа милиция шақырмаңдар, жағынан айырылып қаласыңдар дегенше. Үшінші рет шақырса бар емес пе? Үйлеріне ГДМ келеді да, бала шағаларын изият етеді. Опытный семьяға береді шеше. Сол үшін айналайын қатындар, қыздар, аман болыңыздар, ойбай байларыңды бәрін зек қылып шеше. Ертең бала шағаларының болашақтарына балта шауып атсындар. Тоқтатыңдар. Ұят болады мынау, міне. Полицияның алдында жүрмін, міне. Міне. Түрлерін түсірмеді еді жігіттер ше, міне. Мынаның бәрі сотты күтіп отқан адамдар шеше. Ұят болады, қатын қалаштап қойыңдар ма? Мүмкін полиция қызметкерлерін шақырып, күйеуімді кішкене болсын қорқытып алам деп ойлайтын шығарсыңдар. Бірақ біліп қойыңдар, полиция қызметкерлері келіп, сенің күйеуіңді қорқытып, екеуіңді ешқашан табыстырып кетті. Қазіргі мынау айыппұлдың өршіп тұрған заманында, әсіресе учаскелік полициялардың көбісі өзінің қалтасына түсейін деп тұрған ақшадан айырылғысы келмей, оған пара беріп құтыласың, не күйеуіңді 10-15 күнге қамап құтыласың. Егер пара беріп құтылсаң, оны өзіңнің отбасылық бюджетіңнен, яғни бала шағаңның несібесін беріп құтыласың. Ал түрмеге жатып шықса, сен ойлама түзеліп шығады деп. Керісінше ол саған өштесіп, сенен ақысын алғысы келіп, ашуланып шыққаннан кейін сен бұрынғы күніңе зар болып қалуы мүмкін. Сондықтан қыздар, арада бала болғаннан кейін 102 шақыруды, төркінге өсек тасуды, сыртқа түскен жеріңді жамандауды доғарыңдар. Еркекті ешқашан жеңе алмайсыңдар. Кейбір еркектер үнсіз қалуы мүмкін отбасын сақтап қалу үшін. Бірақ сол үнсіздігінің қарымтасын сенен келешекте міндетті түрде сығып шығарып алатын бол. Алдымызда не күтіп тұрған ешқайсымыз да білмейміз. Күні ертең-ақ сенің басыңа бір ауыр қиын күн түсіп, немесе бір ауыр халге түсіп, денсаулығынан айырылып та қалуың мүмкін, Сол кезде сені сол қиындықтан шығаратын түскен жерің, сен өлсең арулап көметін сол жаман күйеуің. Сондықтан қыздар, ойланыңдар. Күйеуді алдымда жорғалатамын, немесе ата-анасынан ажыратып алып кетіп керемет күн кешемін деп ойламаңдар. Ешқандай еркек сені қанша тыңдаса да, өзінің ата-анасын, бауырларын қорлатқысы келмейді ешкімнің алдында. Өз отбасыларыңды өздерің ғана сақтап, өздерің ғана ұстап қала аласыңдар.